Елімізге халықаралық рейстермен келетін әуе жолаушыларының ПТР анықтамасы болуы міндетті. Аталған құжатсыз жолаушыны ұшаққа отырғызуға тыйым салынады. Алайда бұл ереже тек шетелдіктерге қатысты. Қазақстан аумағында коронавирус инфекциясының таралуына жол бермеу жөніндегі ведомствоаралық комиссияның шешіміне ел үкіметінің баспасөз қызметі түсініктеме берді. Шетелде жүрген Қазақстан Республикасы азаматтарының әуе рейстерімен ПТР тестілеуден өткен туралы анықтамасыз отанына оралуға құқығы бар. Мұндай жағдайда Қазақстанға келгеннен кейін олар ПТР тестілеу нәтижесін алғанға дейін карантинге орналастырылатын болады. Қазақстан Республикасы өңірлер арасындағы ішкі әуе рейстерінің ұшағына отырғызу кезінде ПТР-тест нәтижесі туралы анықтама талап етілмейді. Межведомственной комиссии было принято решение от 26 октября, что требования... 26 қазаннан бастап ведомствоаралық комиссия коронавирус індеті анықталмады деген ПТР-тесті тек шетелдік азаматтардан ғана талап ету туралы шешім қабылдаған болатын. Тиісінше Қазақстан азаматтары ПТР анықтамасынсыз шетелдерден Қазақстанға ұшып келуге құқылы. Алайда біз шетелдерде жүрген ел азаматтарына демалыстары өтіп жатқан елдерден ПТР-тестін тапсыруға кеңес беремін. Себебі қазіргі таңда алыс жақын шетелдерде тест тапсыруға ешқандай кедергі жоқ. Халықаралық әуежайларда, қалаларда және қонақ үйлерде тест тапсыруға болатын орындар жұмыс істейді. Ал нәтижесін бір тәуліктен кейін алуға болады. Анализы в стране пребывания на сегодняшний день в странах дальнего и ближнего зарубежья не составляет никакой проблемы.